Қазығұрт ауданында танымал мүсінші Құралбек Қарынұлының «Туған жерім тұғырым» атты жеке шығармашылық көрмесі ашылды. Аталған шара тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған. Көрмеде суретшінің 30-ға жуық туындылары қойылып, аудан тұрғындарына таныстырылды. Толығырақ тілші бейне материалында. Аудандағы мәдениет сарайында өткен көрмеге келген халықтың қарасы көп. Олар алдымен Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі, кескіндемеші Құралбек Арынұлының жеке шығармашылығымен танысты. Одан кейін көрмені аралап, мүсіншінің таңдай қақтырарлық кескіндерін тамашалады. Түркістан қаласында кіреберіс жердегі Алатау батырдың ескерткіші, Сарыағаш ауданындағы Қазбек бидің бойлы үлкен ескерткішінің авторы, және де мына Қазығұрт ауданына кіреберіс жердегі монументтің, кеме қалған монументінің авторы және орындаушысы, және де мынау аллеяда тұрған ауданның жалпы біздің қазақ кеңес одағының батырлары Сабыр Рахым ағамыз бенен Қарақожа Әбдәлиев ағаларымыздың тұрған мына бюсттерінің авторы. Көрме барысында атаңызға айналған азаматтардың туындылары мен Қазығұрттың көкжайлау табиғатын тамашалаған аудан тұрғындары мүсіншінің еңбегіне дән риза болды. Айтып өтей, Құралбек Арынұлының елімізге сіңірген еңбегі мол. Мәселен, Қазақ хан атты биіктігі 4 метрлік ескерткіші Нұрсұлтан қаласының төрінде тұр. Мүсінді Қазақ хандығының 550 жылдығына орай жасаған болатын. Бұдан бөлек Қазығұрт тауына арнап арнайы монумент тұрғызған. Бүгінгі жеке көрмемнің қою мақсатым тәуелсіздігіміздің, Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнадым. Өзім туған жерім Тұғырым деген туған жерім Қазығұрт ауданына осылай қоюға бел буған едім. Бүгін орындалды сол Қазақстанның 30 жылдығына тәуелсіздігінің 30 картина деп 30 картина қойдым. Бұл енді келешек болашақ жастарға үлгі өнеге болады ғой деп. Негізі Қазығұрт тақырыбына болғаннан кейін Қазығұрт тауын көбірек салдым. Көрмеге келген қонақтар суретшінің туындыларымен етене жақын танысты. Алдағы уақытта бұл шара 18 маусымға дейін жалғасатын болады. Қазығұрт ауданынан Айдана Қуанышқызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.